Өскеменде қарапайым қыл қаламға қанат бітіріп, бейнелеу әлеміне өзіндік қолтаңбасын қалдырған ардагер тұрады. Қария көбіне Шығыс Қазақстанның табиғатын ақ қағаз бетіне түсіреді. Суретшінің өңірде 4 рет жеке көрмесі өткен. Енді ұлы жеңістің 70 жылдығына орай Липа Цеминнің барлық туындылары халық назарына ұсынылады. Ардагер суретші мен әріптесім Зәуре Елдартқызы әңгімелесіп қайтты. Липа Цеми 1941 жылы әскер қатарынан өз еркімен майданға аттанған. Сол кездегі 19 жасар бозбала кескілескен соғыста барлаушы болған. Енді бейбіт өмірде ұрыс даласындағы қызметі пайдасын тигізуде. Ол суретті табиғатты барлап, ерекше тану қабілет арқылы қылғаламға түсіреді. Тек Шығыс Қазақстанның табиғатын саламын. Өйткені біздің өлкеміз екінші Швейцария. Көрер көзге жаратушы әсемдікті бізге үйіп берген. Сондықтан мен үшін өз туған жерімнің табиғатын қылқалам арқылы суреттеуден асқан бақыт жоқ. Липат Петрович Қырым, Беларусь және Польша елдерін неміс фашистерінен азат еткен, жауға қарсы шайқаста көрсеткен ерен ерлігі үшін бірқатар медальмен марапатталған. 1944-1947 жылдары жаяу әскери училищесінде оқып жүрген кезінен бастап сурет өнеріне бет бұрған. Бүгінде ардагердің қылғаламынан шыққан 500-ге жуық туындысы бар. Жергілікті билік өкілдері суретшінің барлық шығармасын жинақтап, үлкен көрме өткізуді жоспарлап отыр. Біздің ардагеріміз өзі керемет өнерлі адам, суретші. Осы кісінің жаңағы суретін көріп, жаңағы көмек жасап, одан 70 жылдыққа қарсы үлкен бір көрмесін ұйымдастырайық деп отырмыз. Сондықтан бүгін келіп, жаңағы барлық картиналарын көріп, суреттерін салған, өзінің қандай көмек керек, денсаулығы қалай екен бұл кісінің, соның барлығын аралап қарап жүрміз. Қария төрт қыздың ардақты әкесі, немере шөберенің қызығын өмірінің бар байлығына балайды. 92 жастағы ардагер әлі де тың. Қазір тұрып жатқан баспанасын өз қолымен тұрғызған, тіпті үйді әрлеу жұмыстарына дейін аса талғам мен шығармашылыққа басымдылық берген. Ерекше талантымен де халыққа сыйлы. Бұл кісінің артық ауыз ешқандай мінезі жоқ, тек қана халыққа, біздің болашақ ұрпағымызға еңбек етсем деп өмір бойы. Бізді соғыста қорғап қалды. Екінші міне бейбітшілік өмірді өзінің қолынан келген жаңегідей осындай жақсылығын істеуге құлшынып жүрген адам. Оқ пен оттың арасынан аман оралған Липа Цеумен бейбітшілікті аса бағалайды. Өмірдің мәні бала деп түсінеді. Сондықтан да арагідік балалар үйіне де өзі салған картиналарын сыйға тартып отырады. Зәуре Елдартқызы, Дмитрий Пыхтин, Өскеменнен.